Барлығыңызға сәлем. Бүгін сіздермен ужин съедобный горшочек деп аталатын рецептімен бөліскім келеді. Маған бұл рецепт өте ұнады өзіме. Тағамды түскі асқа немесе кешкі асқа ұсынсаңыздар болады. Бізге керегі бір жұмыртқа, айран, тұз, қант, сұйық май, барлығын жақсылап араластырып, ұнымызды қосып, қолға жабыспайтындай жұмсақ қамыр дейміз. Қамырымызды демалуға жарты сағатқа қойып қоямыз, пакетке салып. Оған дейін салмасын дайындаймыз. Салмасына менде сиыр еті және де туралған жуа картоп, тұз бен бұрыш салып жақсылап араластырамыз. Қамырымызды екіге бөліп, жақсылап жаямыз. Және де видеода көрсетілгендей шұңғыл ыдысқа салып, ішіне салмасын саламыз. Дәл видеода көрсетілгендей жасасаңыздар болады. Қамырымызды түйіп, видеодағыдай домалақ пішін жасаймыз. Қалған қамырдан горшоктың шапочкасын және де қақпағын жасаймыз. Неге осындай әдемі болып шығады. Тағамымызды 180 градусқа 1 сағатқа қызып тұрған пешке саламыз. Ас болсын.